бүгүн энди мына баары келмесе де бүгүн бир аз жаңа кортундай рух туралы, жан туралы, маңдай көз тыргансы байге жарланды. Енді оның көп деректер түсіп атыр. Мына зікірде түсіп атқан деректер негізі ғылым деректері, бірақ оны оқып түсінетін қазірде бізде қоғам жоқ. Өзіміз де оны түсініп атқан жоқпыз. Бұл маңдай көз туралы хабар ол мына пирамидамен байланысты екен. Оның көптердің сызықтық белгілеу бар екен. Баяғыдан сол жәкең алып жүрді. Мен сол кезде айттым, қанша талай ол мына үш бұрыш туралы да көрілді жатты. Енді қазіргі мынау сол енді әлемге қазақ ғылымымен танылады. Яғни қуаттардың ең бастауы ғой. Мына жан ғылымы деген айналып келгенде қуаттардың ең бастауы бәрі сонан тарайды. Қазір біздің өмірімізде болып жатқан жағдайлардың бәрі айналып келгенде ол тылсымға тәуелді. Мына қазір осы әлемдегі бүкіл шығарып жатқан қаншама өнімдер, мына электроник техника осылардың бәрі айналып келгенде ол жоқ зат емес, ол бар зат. Ол сол ана адамның өзінің ішінен шығып жатыр да. Бүкіл енді соны дамып келген кезде қазір қолдан адамды жасаймыз деп жатыр ғой. Мына жаңағы жасанды интеллект деп мына қолдан робот та жасап жатыр. Оның қаяқтан шығып жатыр? Сол адамның көшірмесі ғой айналып келген ең жоғарғы дәрежесі. Сол мына қуат, мына ракеталар, ұшақ әлі біздің ондай дәрежеміз жеткен жоқ. Бірақ бұның бәрі ол білімдер басқа жерлерде, басқа планетада бар. Сонан керегінше Алла тағала біздерге ауыстырып тұрады, келтіріп тұрады. Біз солай дами береміз, ең жоғары сондай дәрежеге жетуіміз керек. Енді маңдай көз туралы толық әлі сызба нақты шыққан жоқ, бірақ барлық деректері айналып келгенде шықты. Оның Бағила да шығарды мынау ромбик сияқты екен. Оның ішінде төрт не болады деді. Сосын ханипадан шықты жаңағы үш бұрыш шеңбер деген сондай сызық шығып жатыр ғой. Сызып жатсыңдар, ұғатындар. Енді бұлардың бәрін толықтып жинайтын уақыт жақындады. Айналып келгенде енді жалпы белгілері немен байланысты, қандай сызықтың белгімен айтқан ұрын сүресінің енді мен байланысты екені ол жалпы жан жақты айтылды. Енді сол сияқты енді сонымен бірге мына ұрықтың өзі қандай белгі болады екен, шеңбердің ішіндегі үш бұрыш, сонда үш түрлі ұрық сол ғылыммен байланысты үш түрі болады. Енді мен кейін оны түсіретін бол, енді қайда дәлдене береді ғой, айтыла беретін әңгіме. Сондықтан енді соның енді деректердің толықтырған сонда енді сол маңдай көзге байланысты біраз енді деректер шықты. Оның бәрі енді айналып келгенде тылсымнан беріліп жатыр ғой. Сол Ханипа мен Бағилаға сол 50,000 екеуіне бөліп береміз. Мінекей ал сол сендердің, мінекей ол сендерден шықты, толықтырылды. Мына екеуін бөліп алыңдар 50,000-ды. Енді біреу тарихатта жүрген Қайрат деген жігіт бар, Қызылорда. Ол жаңағы ол мен 2012 жылы көрдім, маңдай көз деген мынандай сияқты 8 көлденең жатқан солай деп көрсеткен деп, олай да белгіленеді, оның ана бір қанаты бар екен деп. Кім Бағиладан шықты ма әлде жаңағы көбелек 5-ші деп жанмен байланысты деп, сол көбелек 10-мен де байланысты. Енді бұл енді философиялық тұр ғой, бірақ өзінің нақты сызықтық есептік белгісі ол. Енді мен енді оны жарылып көрсетемін дәлелдеп, бір қысқа нұсқа барлық соның ішінен тарайды. енді тағы қазір әрі қарай енді жалғастырса, қазір мына көп тақырыптар ашылып жатыр. Айналып келгенде осы мына ата жолының өзін мына соттаудың өзі айналып келгенде ол исламды соттау екен. Мен кезінде осыны айттым ғой, ол жазылды ислам, бірақ енді соған біз тақап келіп бұны ата жолын сотталының өзіне де бұған енді ата жолында мына біздер өзіміз кінәлі. Себебі мына ғылымды берілген, кітапты берілген, оны біз халыққа жариялаудан ерілдік, әл сол болып келе жатыр да. Бұл сараңдық. Әбіліс не істейді адамға? Бірінші сондай сараңдық салады да, ешкімге қана көрмесін, жұрт мені байқамасын. Қазір де сөйтіп жүргендер көп, әсіресе еркектер, мені жұрт көріп қоймасын деп. Осындай ата жол дегенде жек көрінші ғой. Енді ата жол деген ол Құрандағы 22 сүре 67 аятта ма, тұр ғой, Ыбырайым аталарының жолын ұстаныңдар деген. Яғни Ыбырайым жолы барлық исламның өзі негізі қаратын қағбамен, қажылықпен байланысты
айтылады ғой. Яғни Ибраһим орнына жараттыңдар дейді. Сол исламның өзі оны. Сол енді әлем ислам бірлік қаланда әр сөздің жұпарымен жараттың деген. Оны енді масқаршылар ислам дегенді ол бірлік деген сөзден тұрады дейді да. Жоқ, ол ислам екінші жол, ол аталы жол деген ислам деген сөздің ұғымы қазақша түсінің аталы жол. Яғни айтқаны путь предков. Әлем не істейді? Әлем өздерінің бұрынғы аталарының жолдарына түсу арқылы исламның бірлігі басталады да. Христиандар өзінің бұрынғы әулиелері бар ғой өткен. Солардың несін қайталау арқылы ол мынау келіп Құранға қосылады. Құрандан өздерін табады өткені Құранда тұр. Мәриям да, Иса да бәрі де. Бүкіл пайғамбарлардың бәрі қазақ жерінде тұрды айналып келгенде. Тірегі қазақ жерінде тұр. Мұса пайғамбар бұл жерде жерленбегенмен де Мұсаның баласы Еділ мен Есіл міне екі өзеніміз. Біз Мұсамен бірге нем. Ал енді мына нені салған? Мұнараны салған, пирамиданы салған еврейлер. Еврейлер ол еврей деген кереймен ағайынды. Алдай анамыздың айтқаны бар деген тарихта дерек бар. Тексіз деп еврейді батыстан қудым, текті болсын деп керейді тудым деген. Енді қазір осы анау тұрған Маңғыстауда жатқан көп құпия белгілер, таңбалар зираттағы басы ашылмайды ғой. Солардың бәрі жатқан сол кез Мұсамен бірге еврейлердің. Міне, еврейлердің кезі. Ол неге бұл жерге қалды? Оның бәрі біз түбіміз бір айналып келгенде. Бұрынғы сол енді оған нақты белгі Жақып әулі, Жақып пайғамбар. Мына Балқашта жатқан. 39 әулі қасында жатыр. Онда ашылады. Бірақ осыны аштырмау үшін қазақ халқының осы әлемде осы тарих егерде мына тарихтың қойнауына жалғанатын болсақ, ол қуат келеді. Біз бастапқы негізге ғылым негізіне тартыламыз. Себебі ғылым бізден әлде қашан баяғы заманда озып кеткен. Әрбір елдің өзінің қаруының өзінің таңбасы бар. Темірді қорытып, балықты, алтын көріп отыр ғой, алтын адам дейді, ұлы сайын мерандамыз ғой. Сонда сол кездерде онда технология әлі табылмай отыр ғой. Сол сияқтаны Маңғыстаудан кесе табылды, сол ыдысқа арақты құйса қап қара болып кетеді, сүт құйсаң аппақ болады. Арам мен адалдық ыдыс ажырап тұрады да. Сол сияқты енді әлі әлем қанша техниканы ойлап тұрмын, ана кезінде мынау недегі бір ақ шырағдан менен жанған дейді. Моншаның. Осындай нәрселер көп қой әлі құпия. Осындай әлі табылып жатқан отырар тапқан құпиялар көп. Біз оған әлі жеткен жоқпыз әлі міне. Бұның кезінде бұның бәрі енді қайттан сондай атамнан да қуат көзі табылады деген соның бәрі жоқ нәрсе емес. Бұрынғы біздің сол қазақтан осы бабаларымыз соның кезінде меңгерген. Енді біз қазір осы ғылым деген қазақ деген соны меңгертпеу үшін әбілес қалайда біздің енді сол ел басшыларымызды, масхабшыларды, мейлі тарихатшыларды болсын әрқайсысы әйтеуір әбілестің белгілі бір жобасын орындайды да. Міндетті түрде. Ата жолында жүргеннің өзінде де белгілі бір әбілестің жобасын орындаушы. Ана Бақтыбай отыр ғой енді. Мен әдейі соны адвокат көрсін. Тоқ берген адасқан оң дейді. Ол кешегі сол ағылдың кезінде соның арқасында ол солай көтерілді ғой енді. Жетектеді аққуларын алып. Енді келіп ол өзінше бөлек шығып кетті да жаңа. Мен енді елшімін. Мен шапағатшымын деп алып қойыпты. Құранды ашыптан ашып тұр ғой. Шапағатшы деген ол ахиреттен Алланың достары ғана шапағатшы болады. Алла рұқсат бермей ешкім шапағат жасай алмайды дейді. Ол айтып отыр маған рұқсат беріп қойған Алла дейді да. Алла рұқсат берсін шапағат өзіңе ойлан. Мен талай айттым сен аяғыңды болса сен таяққа сүйенбей. Кел бізге де қамшы нөтсе десең, ой қамшы деген деп шығады. Міне осындай. Бұның бәрі не? Осы бізде мына кісіліктің өсуі. Қазір кісіліктің қазақтың кісілігін өсіп кеткен сонса тіпті еркектерде мүмкін емес. Олар менен артық білімді, менен артық ақылды жоқ дейді әлемде. Біз мен болды қазақ атам, ана бұрын батыр болған, мен әулие болған болды. Менде енді кісілігім ол онан да биік. Мен онан да артықпын деген сияқты. Сонымен мына қазіргі мына ел биліктің осын болып жатқан жағдай, бұл дұрыс осылай болу керек. Себебі халық Абай атамыздай халқының надан болуын қайда бар оңайын дейді. Халықтың надандығына осылай сынақ беріп қойдым. Егерде халық оянып, әркім өзін түзейтін болса, әркім өзін түзейтін болса, біз қазақ халқы баяғыда өзгерді да. Қазір сол ата жол әруақ дегеннің көбісі, ой бұны айтпай шерік қой деп. Көрі көзге бір адамды өлтіргенін мен кеше Өскеменде көрдім.
Kurbandık sal, şal deyip tırsa, tuğan tuskandarın, baldarın bəri ayğaylap, o kayakta bu şirik taytı yüzdü, kurbandığın esine. Katın Kur'an şart dese, tüpten ayğay boldı. Ağırında sol dayın dalavasını kettik o sol adam. Osunday kadar, o bir ağanım, mına mıngdağ adam. Yendi, osağın baylanıstı, el bilikke sınaq tüsü, el bilikte züit Kuday. Дегенге ешкім сенген жоқ. Кезінде оның ба айтылды. Осы мінекі ата жолының үш рет соттан өтуі, ол енді осы дәлел. Бұның артында не тұр? Бұның артында Құдайдың хикметі тұр, Құдайдың мына лағынеті құпиясы тұр. Яғни енді ел билікке үкім түсті. Енді оның араларында Аллах сапран басталды. Біреуінің баласы өледі, біреуінің өзі өледі. Қай қасірет деп атады, дүниесін шашады, ана істеріне берекет кетеді. Осындай жағдайды мінекі ата жол біз оны қаны қауым болсын деп өзгеріске. Ол ана саясат демес, жұрттың айтқан, ана жазушылар қоғам деген әшейін, олар да мәңгіткен үн-түнсіз отыр мінекі. Осындай ала сапран болып жатқан жағдайда. Енді осыны мына маңдай көзді неге жапты деген Назарбаев оны әдейі жапқан жоқ. Оған солай Иблистің жорында суға осында кезінде Қиса пайғамбар ораза ұстап, Алланың Құдаймен жалғануға 40 күндік оразасын ұстап, таудың басын жатқанда Иблиске айтқан екен, Иблис енді кім болып, адам болып келеді ғой, сен мынауың таста, мен дүниенің бар байлығын берейін деп. Жоқ депті, адамдар нанмен ғана емес, Құдайдың сөзімен де қорықтынеді деген де. Олай болса депті, сені ған Алланың саған уәдесі бар ғой, енді сені соны дәлде, ана мұнараның үстінен секір, Құдай сені құтқарып қалсын деген ғой. Сөгеде жоқ деп, мен Құдайды сынай алмаймын депті. Мен оған лайық емеспін деп, қанша мен ондай алым пайғамбар болсам да, мен қанша оған лайық емеспін. Мінекі қазір осы сынақ, енді сол Құдайың не істейді дегендей, ел билік осындай ашықтан ашық мына арсыздыққа барды. Енді қарап отсаң, кеше мен әдейі айттым, көріңдер сөзін тыңдадыңдар. Әдейі айттым, мына Абайды айттым, Шәкәрімді айттым, ата жолының да соттап, осының бәрі өтірік екенін қазір дәлелденді деген кезде, ана прокурорың да, сотың да селт еткен жоқ та. Яғни иман жоқ. Олар не істеп отыр? Олар өзінің заңына сүйеніп отыр да. Бітті. Яғни кеше енді осы бұны қалай деп отырған кезде, Мәрван сенен түсті, өзің де білмейсің, ана нені көрсетті дейді, Титаникті көрсетті дейді да. Титаник көрсетті, қашып атып, біреуді құтқарып атыр деп. Бұл не? Бұл деген қазір дүние деген теңіз болып, теңіз, дүниеде теңіз оны. Талайды, жұтады, талайды. Сол дүние теңізде өздерінің ақылынан, кеме деген ақылынан кеме жасап, өздерінің бүлікте болған ел билік, мінекей Титаник. Мінекей. Титаникке отырған ел билікшілердің бәрі Титаник. Ол Титаник дегенде, олардың өзінің ішінде кеменің заңы бар, кеменің өзінің тәртібі бар, сосын ойын, сауық, күлкі, олар өздерін, бүкіл мына қоғамнан өздерін үзілді. Олар бөлінше біз осындай қоғам, біз осындай тыныштығын алғы, жаңа байлар, жазушылар, сондай біз өзінше, сондай бір бөліктеніп, сондай бір рухани бір демаламыз деп, сонда Титаник жасады ғой. Сөйтті де ақырында Құдайдың қарғысына суға кетті. Міне сондай Титаник билікті құрған Назарбаевтың билігі енді сол апатқа ұшырады. Апатқа ұшырады. Яғни үлкен бір жағдай болды, ол қандай болды? Енді ол суға тұншыға бастайды. Сонымен бұл тақырыпты сол мына Назарбаев құрған Титаниктің құлауы деп. Яғни қазір сенсін, сенбесін, сенбегендей арпалса бересін, қорқатын ешқандай түгі жоқ. Осы насихатты әрі қарай қалыпты ояту керек. Құтқарылған адамдар құтқарылады. Құтқарылмаған адамдар сол Титаник билікпен бірге құлайды. Оған да шамалақ уақыт қалды. Сондықтан мынау қалыпты қалайда сол енді мүмкіндігінше қалыптың көбірек біз жаңа айтып өзін құтқарылуға мүмкіндік жасау керек. Кезінде маған айтқан 10,000 ғана қазақ номадтық нәсіл деген енді соған келіп шынымен тірелді. Себебі енді 1 ақпаннан бастап екпе басталады деп жатыр ғой. Бұл өте қолайлы ата жолына. Сендер үшін қолайлы да дәлелдеуге. Қолай осылай сынақ салып отыр. Бәрі айтып отыр ғой, әруағың шерік деп отыр, серік деп отыр, құрбандық шалғысы келмейді. Дұрыс онда, жүре берсін. Бәрі айналып келген кезде шетелге шығу керек, қызметке не болу керек. Ел бәрі оны саны мұқтаж қылады. Ана екпесіз
Енді оған құжат керек, солай қылады. Енді біздерге де қауіп. Біздерге де бір жаққа ұшатын болсақ, бір жаққа баратын болсақ, міндетті түрде екпе салу керек. Екпе салдырдың деген ең болса құжат болу керек. Сол құжаттан соңдан сендерге оның ешқандай зияны болмайды. Бірақ сол ол ана екпе салдырғаннан кейін оны қорту керек, оны өртеу керек, оны ораза ұстау керек, оның есін айтып отырамыз. Сендерге ешқандай зияны жоқ. Ал екпе салғандардың бәрінен неше түрлі ана ауру пайда болады, неше түрлі мына қиындықтар кеше, мына мамин бастаған, енді өзінің уәдесін орындайын деген шығар, үкімет басына келді, латын таңбасын 21-ші жылы қалайда енгіземіз, осыменен қазақтың тілін қорғаймыз деп, яғни өздерін жалған, өздерін пайғамбар қылып, біз осының бәрін дәлелдедік деп, Құдайдың оған да қарғысы түсті. Артынша жауабы келді. Олардың енді мына сүйектеріне таңба басылады, қан аурулары, кеше мен дізім бердім, қан азу аурулары бастарды, әртүрлі аурулар, сол немен болады? Сол екпемен берді. Өздеріне өздері екпе салады да, сол енді сол екпе арқылы, оның бәрі әрқалай, мына коронавирустың 8 түрлі таңбасы бәрі пайда болады. Енді ең қауіптісі, қазір енді, кеше мен шәкәрім абайды айтқан кезде, жоқ деген ана қатын дейді, сот төрағасы. Сол енді ол деген кәсіпкей маман дейді, яғни сенің құраныңды да шәкәріңді шағат дейді. Жалаңбас қатын, ана жалаңбастың сонда қарғысы қоса жүреді. Жалаңбас еркек сонда шәкәрімді құранды білетін болып тұр да мінекей. Бұның бәрі астамшылық қой мінекей. Ешқандай иман жоқ, Құдайдан қорқу жоқ. Осы бірінші міне осындай сот төрағаларыменен мына прокурорларда Құдайдан қорқу болмағаннан кейін ол ел биліктің кімде қорқу болады? Мінекей енді осы қазір біздің сот жүйесі, прокуратура жүйесі, мына Тұрғанбаев, мына Қызылжағалылар менен Масин осыменен мына Масхат пен осы бес жүйе осы Титаниктің ішінде бұлар осыны енді соны апатқа ұшыратуға, яғни ел билікті құлатуға осылар өзі тарихта бәрі дәлелденеді, осылар себепші болды мінекей. Біз бұны қаламадық. Мен оны осы 15 жылдан бері Назарбаевқа да қаншама дат айтып, осындай жағдай келе жатыр деп айтқанмен де тыңдалмады. Бұны қалам біз мына ерікті түрде біз ата мына жеті жарғыменен ата заң қабылдану керек. Енді ата заң мазақ соттап отыр да. Оның ата заңнан олардың өзіндегі кітаптары 319-шы статьядан пәлелденген деп, бұлар енді әйелдердің қойына да статьямен жататын шығарды. Ана өмірлерінің бәрі кәмгі қана не жоқ ешқандай, сонда ақыл жоқ. Ұят, анау бір қаншама, ана енді үш адвокат үшеуі де айтып жатыр қателіктерін. Оның бәрі ана өздерінің статьясы оның күшті болып тұр. Ірзенге заңдар. Міне осы өздеріне қарғыс оста жүктеді. Енді ең қиыны осыларға ертең миғыр тауыры келсе, бұл кезде қиын. Бұдан қуану қолмай, себебі неге? Бұл мына тектің азғындауы, сол ми карма дейді, оның үрпі тағы құлайды, сосын ол бір-біріне жығады тағы да. Бұдан біз ешқайсымыз қазақ бір жақсы болып керемет болмаймыз, құлауына құлайды, ауруына ауырады, талай кетеді тектерін. Бірақ онан бәрі айналып келгенде ол әбілістің пайдасынан шешіледі бәрі. Олар ертең жынға айналады, олар ауру таратуға айналады. Я айналып келген нәсіл болып, ертең 100 жылдан кейін осы мына биліктер қайттан келуі мүмкін біздің ұрпақтарымызға. Осындай болып келеді азғырушы болып. Осы масхабшылар қайттан келуі мүмкін. Себебі Құранда Алла айтқан, осы оқиғаларды жаңбыр сияқты араларында айналдырамын деген. Міне бұл оқиға Перғауын кезінде қайталанған, Намыттың кезінде қайталанған, мен кімді қаласам өлтіремін, қаласам тірілтемін деген. Мінекей қазір кезінде айтты ғой Назарбаевты, кез келгеніңді қолыңнан ұстап жетелеп, мен қамата салам деді, оп оңай деді. Міне осы қазір енді қазақ елінде осының ұшы қалды. Енді мен жалпы дәлел болмаса сенбейтін бірімді, не нәрсенді жарайды деп қоя салам, оны таратпаймын. Мен жақын бұрын прокуратурада қызмет істеген бір әйтеуір бір нем болды, танысым болды. Сол айтатын тұғын. Біз дейді, мама бәрін таниды, соттардың бәрін таниды, араға түседі дейді. Қазір дейді, мына соттардың жағдайы жасарлап кетті. Осыдан он шақты не болды десем,
Анау дейді, анау қылмыскер ана деп атын айтып, қалтасында ақшасы бар, аңды біземіз. Сол қиған кезде бірінші ана милициялар сұрады бұны. Сосын прокурор сұрады. Бізге келген кезде сүйегін қалдырып алып кетеді. Соратындым қалдырмайды деп, сүйіп айтады деп. Мен күлдім де қойған, ол қалай сонда деп. Жалпы мен өзім енді прокурор мен де жолдас болдым, соттар мен білем ғой, ғой. Кеңес үкіметінен де бар ғой. Кез келген статьяны бұрмалап, қаласа құтқарып жібереді, қаласа сол статьяны соттар жіберуге болады деп. Енді ол бір ма, тағы енді бір күн айтады, мен бір анау жақсы жолдасым бар, ондай тон, мен енді кіндігімнен шығам деп отыр дейді. Оған не болып қалды десем, Тәжікстаннан дейді, 3 ай бойы аңдып әбден анау бір наркотикті сол келіп Қазақстанға кірген жерін ал келіп енді ұстаған кезде артын адамдар, бұл Болат Назарбаев адам деп сонымен ана босатып жіберді. Сонымен бүйткен несіген ана өзі әділ жігіт еді дейді. Бүйткен кінібісі құрсын, мен шығам деп айтыр деп. Ол күн ол енді өтірік айтатын емес оны. Арасында жүрген адам ғой. Міне осының бәрі, бұның бәрі іштен ірген баяғынан бар. Ал осылардың бәрі неге? Осыны ата жолының мына құдалаудың мәні олар түсінеді. Ата жолы әруақпенен егерде әрқайсының қылмысын ашады, бағасын береді. Оны ешкім жасыра алмайды. Бұл Құдайдың соты деген не істедің, не қойдың, сен бәрі балаң алдыңнан келтіреді. Сосын тағы бір жағдай. Мына бір енді мен көлік жөндеуді істедім, сонан бір имам келді. Мен айтпай ақ қояйын, оның атында бәрі жақсы имам. Соған имам дегеннен кейін ол енді ол кезде біз енді мен әлі ата жолына келіп алған жоқпын енді ол кезде. Ол бір жақсы сондай құрмет деп, әжі тегін деп, соны айтады да, сендердің жағдайларың әйтеуір жақсы ғой, жоқ қайдағы дейді да. Бізді ана бастықтарымыз шашады деп. Не болып қалды деп. Біз дейді жаңағы мына гайлер сияқтымыз дейді да. Міндетті түрде ақша бөліп отырамыз жоғары жаққа дейді. Анау кет қонақ шақырса дейді, анау басшымыз дейді. Соған дейді ана болса бүкіл аудандағы имамдарға бөліп-бөліп береді дейді мешіттерге. Сен жүзім аласың, сен көрік аласың базардан, сен етін аласың, сен анауысың деді. Бір жақтан қонақ келетінде тексеруге келетін болса, бәрі сондай дейді да. Әлден шаршатты дейді. Сосын біз қайыршы сияқтымыз дейді. Әр мекемеге бар, алақанымыз жайып жүреміз дейді да. Бізге көмектесіңізші, ана үйтіңізші, бүйтіңізші деп. Мен сол кезде таң қалдым, мен сонда қалай сонда сендер сонда өздерің құлайды дәріптеп жүріп сондай жасайсыңдар ма? Иә дейді, солай дейді. Міне бұл сонда мынау дүние теңіз деген Масқаттың да ана басшыларының ана дүниемен байланып қалған. Мен сол кезден бастап мен күмәнмен қарай бастағанмын. Шында осылар қалай деп. Ана шында мына мешіттер кейбір имамдарды аяйсың олар. Ол амал жоқ сөйтіп ана басшыларына ақша беріп, сонымен оқытатын садақымен. Міне бұл осы жүйе. Бұның бәрі бұрын бірақ бұған қарсы тұру мүмкін болмады. Себебі неге? Оған кінәлі сендер болдыңдар. Жүректеріңді аштырып алдыңдар да, әлеулей қып кеттіңдер. Бүкіл нұрды тараттыңдар. Енді ғана мінекей сол Құдайдың берген нұрын қорытып, тақуалық кінен бұңынан кейін Алла Тағала мінекей бізге өзінің жәрдемін жіберді. Енді орын бұрын үйреніп қалды ғой. Анау Исматулланы сотта шырқыратып, оны қараған жоқ. Оны ақсақал екенін айтсын. Ал біреуі өліп қалды сол жерде әйел. Қананы қуды, мынаны қуды. Сөйтіп отырып та өздері салафизмнен ақша алып отырып дүні. Салафизмнен өздері әліге дейін ақша алып отыр ғой. Жылда сол дәстүрлі дініміз деп мына маймен бастап ылғи жинал жасты. Сөйтіп отырып үйренді ата жол деген не болу? Түкті емес мағынаны тергеуші айтқан. Әттең егерде терроризм белгісі болған кезде 25 жылға қамап тастайтын едім деп. Себебі ата жолым оны терроризмсіз соттаған әшейін немен деп. Сол ғана болып отыр деп та. Мен ішім миығымнан күлдім де қойдым. Сендердің дінді білмегендерің дұрыс болды дедім де, шала білгендеріңнен деп. Бірақ өкінетін болыңдар бекер істедіңдер деп. Міне енді осыған әрқайсына жауабын береді. Әрқайсына үкім түсті. Яғни Титаник, ел биліктің Титанигі міне осымен енді жарға соқты. Көрсетіп жатыр ғой сендерге зікірменен. Алдында кеме келе жатыр, алдынан тосқауыл бар деп. Сондықтан енді бірақ бұған енді қуануға болмайды. Халық енді аласапыранға түседі, ауру көбейеді, неше түрлі қыспақтар басталады, біреуі дәрігерге жібереді, олар бірақ біреуі неге жүгіреді, мешітке жүгіреді,
Onun önü aramızda özümüz, o Türkistan'a varsan sen kart bulasın deyip, köbüsü sonunda akşa paydalıp da oladı. Aynı alıp gündü, bizim ana, özümüz işki karşılaştılarımız, on bərinin de jaman oz. İşki jauları ki aynı akın gözde. Onlar da so öblesin, jobasını orındavuşlar. Arağa kırıp, aytu sen jah arkandan kağıp, bir dünyası mı bürümüz, sonra abay bulu görüldü. Müne kürüs yendi bastaldı. Bilimminin, sabırlıkminin, tahvalıkminin, talayın bırak, arasında kulaydınların da bulat duğun mündet türlü. Ona kaşıp kılalmaysınların. Jaha men aytu atkanım, bol neden basad? Ol buna, birinin kızın janın bas şüredi, janın aş şüredi, birin balau, birin bayın, işin etpeyt deyip soğan kelsesin de, sonunda birge ol endi, eş kanday da bizden demizge kağıdamızga kelmeydi. Sonunda birge, sen de solarmen jalganasın. Sen de solarının arasına kiresin. Sonundan, buna mağday göz, en adiletti, jan bizden gaya osu mağday gözün bastadık o. Mağday göz arkayı endi, tek seretin uaht keli jadır. Emtihanda mağday gözüm tastadı. Kimde mağday göz bar? Оны бір жеті 10 күн ғана қабарын дерегін алып, егер соның ішінде ана өтірік жасырып нелетін болса, оны шығарып осы міне осы жүйені қалыптастырамыз. Енді мен керемет едім, мен қандай көріппенмін, мен әкем әуле болған, мен шешем осындай болған, мен өзім пәлендейдің оның бәрі сол болған жар. А ендігі қалдағы тек осы тек қана бәрінді маңдай көзімен тексеріп отырамыз. Осы Аллайхан атаның басынан апарып енді сол жерде Аллайхан атаның басынан жаңа сондай зікір салатын жерді саламыз Құдай қаласы мінекей. Мына ұқсатын алып алайық. Абылай хатаның басына бау бақша егуіміз керек пейіл. Сосын сол жерде емтиханалатын жерді не қыламыз. Мына Астана бойынша. Ал қалған жақ тағы да көреміз. Ана Маңғыстау жақ Бекет атаның басынан ба. Әйтеуір енді соны маңдай көзбен емтихан тапсыратын боласыңдар. Кез келген сол маңдай көз арқылы ғана исламның әділдігі орнайды. Кімнің кім екен? Ішіңде жүрген ең болсаң маңдай көзін тез жауып қалады. Міне осы енді осы сынақ енді келе жатыр. Сондықтан оған да дайын болыңдар.